Түркі мемлекеттері ұйымы саммитінің Қазақстанда өтуі әлемдік бұқаралық ақпарат құралдарында назарын аударды. Журналистер мен сарапшылар қауымы биылғы басқосудың маңыздылығына жан-жақты тоқталған. Шетелдік ақпараттарға шолу жасаған тілшімізді тыңдайық. Биыл түркі мемлекеттері ұйымы көшбасшыларының Астанада бас қосуы тарихи маңызға ие. Себебі Қазақстан түркі халықтарының тарихи мекені дейді шетелдік бақ өкілдері. Халықаралық АКИ пресс басылымы президент Қасым Жомарт Тоқаевтың саммитте сөйлеген сөзін басшылыққа ала отырып, шараның жоғары маңызға ие екенін жазады. Түркі мемлекеттері ұйымы жаһандық мәселелер аясында маңызды істерді атқарып келеді. Әуелде түрік кеңесі болып құрылып, кейін үлкен ұйымға айналды. Түрік әлемінің келешегі 2040 құжатының қабылдануы да болашаққа жасалған маңызды қадамның бірі. Биылғы саммитте экономика, инвестиция, кеден, көлік, білім, туризм және ақпарат саласындағы бір қатар мәселе талқыланады. Жиын соңында Астана актісі мен Астана саммиті декларациясына қол қойылды. Түрік кеңесі бас хатшысының орынбасары Омер Коджаман Анадолы Эдженси басылымына берген сұхбатында бұл құжаттар ұйымның алдағы жұмысына тың серпін беретін жеткізді. Мемлекет басшылары ынтымақтастықты нығайту жөнінде маңызды шешім шығарып, елеулі тапсырмалар береді. Бұл саммитте ынтымақтастықтың жаңа бағыттары құрылады. Түркі халықтарына ортақ мүдде стратегиялық салалардағы берік және тұрақты ынтымақтастық. Осы орайда ұйымға мүше әр мемлекеттің түйткілді мәселелерді шешуде әлеуеті зор дейді халықаралық BNN Breaking басылымы. Фариза Жанғанаева, хабар 24.